Армысыздар, қадырменді көрермен, эфирде Болмыс ток-шоуы. Аса ардақты да құрметті мамандықтардың бірі дәрігер мамандығы. Олар әркез қиналғанға жанашыр болып, сырқат жанға көмегін аямайды. Күн түндемей қызметте. Ал жылда маусым айында кәсіби мерекелерін атап өтеді. Осыған орай бүгінгі хабарымызды осы адам жанына араша болып жүрген ақ халатты абзал жандарға арнағанды жөн көрдік. Қош келіпсіздер, мерекелеріңіз құтты болсын. Иә, бірден шағын бейне материалымыз бар, соны көріп алайық. Сосын жақынырақ өздеріңізбен танысамыз, жақсылап әңгімелесеміз. Адамның амандығы бірінші Алланың, екінші дәрігер маманның қолында. Түрлі сырқатқа шалдыққандарды емдеп, адам өмірін қайтсем ұзартам деп дамыл таппайтын ақ халаттылар мерекесі бүгін. Осындай антына адал абзал жандар Жетісу өңірінде де баршылық. Солардың бірі білікті хирург Санат Әшімұлы. Журналистер барғанда науқасқа шұғыл ота жасауға кіріп барады екен. Ол күн-түн демей түсетін мұндай қоңырауларға әбден үйренген. Шақырту түсе салысымен алдартына қарамай ота бөлмесіне асығады. Себебі өлім мен өмір арасындағы күрес болуы әбден мүмкін. Облыстық аурухананың хирургия бөлімшесінде күніне 2 ота жасалады. Оның бәрі бірдей жоспарлы емес. Үлкен қала болғандықтан түрлі оқыс оқиғалар да болады. Жараланып, қансырап, жедел жәрдеммен түсетіндер де аз емес. Мәселен, жуырда жолаушыдан зардап шеккен такси жүргізушісін әкелді. Тура жүрегіне пышақ қадалып, қансырап қалған жігітке ешбір дайындықсыз ота жасаған. Қазір ол науқас ел қатарлы өмір сүріп жүр. Міне, сондықтан да Санат Әшімұлын Жетісу жұртшылығы қолы жеңіл оташы деп құрметтейді. Себебі ол тым күрделі оталардың өзін еш мінсіз жасайтын білікті маман. Санат Әшімұлы хирург маман ретінде қолынан үлкен істер келетін, қанша адамның өмірін алып қалып жатқан маманның бірі. Бұл кісі өзінің маманы, халыққа қызмет етіп жүрген осы жердегі дәрігерлердің бірі, халықтың ішінде мақтаулы адамдар дәрігерлердің қатарында. Жас 60-қа таяса да Санат Әшімұлы күніне 5-6 сағат тікесінен тік тұрып ота жасайды. Өз жұмысы бітсе де ол үйіне қайтуға асықпайды. Бос уақытында жас хирургтерге сағаттап отаның қыр-сырын үйретеді. Өйткені енді институт бітіріп келген мамандарға алтын қолды дәрігердің көмегі ауадай қажет. Санат мырза бүгін студиямызда қонақта. Қош келіпсіз аға. Енді мынау жалпы дәрігер мамандығының өзі бір жеңіл мамандық емес, оның ішінде хирургия саласы тіпті қиын, иә? Не себепті бұл саланы, бұл мамандықты таңдадыңыз? Енді бұл мамандықты таңдау себебім бала кезімізде біздің өзіміздің ұрпағымызда дәрігер болмаған. Шешеміз көп ауырды бір жағынан, содан кейін ойладық, әкем айтты, сен дәрігер болсын деп. Содан осы мамандықты таңдадық. Басында мектеп бітірген түсе алмадық, шынға керек. Одан армиядан келгеннен түсіп, содан бітірдік. Қанша жыл оқыдыңыз? Енді 84-те түсіп, 91-де бітірдік. Семейдің медресесін. Сол 91-ден бастап Талдықорғанның өңіріндеміз. Қазір мысалы көп жыл оқиды, жастар қазір? Қазір 7 жыл оқиды, одан кейін 2 жыл, 3 жыл арғы тағы оқиды. Қалай бұл екі оқу жаңағы жүйесінде бір айырмашылықтар бар ма? Біз сол көп жыл оқытудан бір отып жатырмыз ба? Енді ол жағын мен айта алмаймын. Қазіргі бұл мамандарымызда, мамандарда өте жақсы білімді, жан жақты өйткені қазіргі медицина алдыға дамып барады ғой, бұрынғыда емес. Күннен күнге айда ол жан жақтан ештірлі технология кіріп жатыр. Жаңалықтар кіріп жатыр, соның арқасында қазіргі оқудың көп болды мүмкін содан бе ойлайын. Өйткені ол бір жаңғыл дәрігер, ол болып шығу үшін, мықты дәрігер болу үшін бір 10 жыл оқыған дұрыс дегіз, өзім ойым. Яғни қазіргі жастардың білім дәрежесінде көңіліңіз толады, иә? Жақсы өте. Мына әрбір жұмыстың бір қиын сәттері болады. Одан кейін керісінше бір адамға қуаныш сыйлайтын, адам бір ләззат алатын кездер болады. Сіздің жұмысыңыздың сондай қиын жақтары мен жақсы жақтарын айтыңызшы? Қиын жақтары негізінен ауру адам, сырқат ауру, жан қиналған кезде, соған қалай
көмек көрсетем деген оймен. Одан кейін операция кездер болады, әртүрлі жағдайлар болады. Ол аяқ астынан кейде болғаннан кейін көбінесе дайындықсыз, өзіңнің біліміңмен, сонымен тәжірибең барасың. Сол арқасында қиындық кез, енді қуанатын жағдай, сол адам нарколды оянып, күлімдеп қараған кезде, сол ең қуаныштың. Үлкен сол деп ойлаймын. Расымен де, бір жұмысыңның нәтижесі ғой, жақсы нәтижесі. Енді осы күнге дейін жасаған оталарыңыздың ішіндегі бір ең қиыны сіз үшін есіңізде қалған? Енді ол 30 жылдан бері талай операция жасалды, оның қайсы бір еске түсіре бересің. Енді көп еске бір түсіретін осыдан бір талай жыл болып кетті. Жұмыстан қайтып бара жатқан кезде жәдерлер ремонтшысымен бір жас баланы алып келді, 16-17 жастағы. Содан оны біз көрдік те, сразу операцияны қалдық, сөйтіп оған жүрегіне пышақ тиген екен. Сол жерден алдық та, бір енді арасында бір 15 минуттың ішінде біз жүрегіне кіргенде оның ішінде 2 жарымдай ішінен қан шықты. Әйтеуір аман алып қалдық, қазір ол бала аман, үлкен жігіт болып жауып жүр. Бәрекет. Осындай жұмысыңыздың жақсы нәтижесі бола берсін, еңбегіңізге жеміс тілейміз. Жалпы талай адамның алғысын алып жүрсіздер ғой. Лайым солай ақ болсын, е? Рахмет. Енді қазір студиямызда Серік Мұханов деген азамат отыр. Ол кісі кезінде маған бір ауыр ота жасалған. Осы дәрігерлер жанымда аман алып қалды дейді. Өзіме сөйлесіп көрейік. Секенге микрофон ұсынайық. Ал енді мына келіп жатқан мерекелеріңіз құтты болсын. Ақ қаралты абзал жандарға ризашылығым шексіз. Үлкен басым деп рахметімді айтамын. Енді бұл кісілер адамның өміріне тікелей қызмет жасап жатқан абзал жандар ғой. Күн түн демей жұмыс істеп адамның өмірін арашалап қалып жатыр. Енді 2011 жылы мен ауыр жағдайда операцияға түстім. Осы санаташимштың хирургия отделінде жаттым. Бір екі айдай. Екі безім ірің деп қанға ірім түсіп кетіп, қанды тазартып, өтімінен тас алып, сондай ауыр жағдайда болдым. Осы тікелей, осы санат ашимыштың еңбегі деп санайым. Қол аяғына дерт бермесін. Енді не дейміз, бүгін сізге алғысымыз шексіз. Енді содан бері мен түңіліп келгем, мен сізге өмірімен қоштасып. Күлімдеп шықтым, күліп шықтым. Жаңа өзді айтып отыр ғой санат ашимыш. Енді сондай жағдайлар болған. Жақсы, қазір жақсымын. Чауып жүрмін. Күлкен рахметін айтамын. Аққалы табзал жандар. Көп рахмет. Мереке. Қандай жақсы, е? Бір көңілдеріңіз жадырап қалатын шығар, е? Өздеріңіздің осындай сырқат жандардың келіп, кейін жазылып, алғысын айтып жатқан, е? Мен өзімді әріптесіңіз отыр ғой қасыңызда, Еркін Исаев. Бұл кісінің ота жасауына бір кірген жаңағы түсірдік. Былтыр ма? Алдыңғы жылы. Бір-екі жыл болып қалды енді. Расымен енді қарапайым адамға ондай ортаға кіру өте қиын. Сол кезде ғана өз көзіңмен көрген кезде хирург мамандығының қаншалықты қиын екенін түсінесің. Ереке, осы қазірде жас мамандар келіп жатыр, е? Сіздердің алдарыңызда ағаларыңыз бар мысалы. Мықты хирург болу үшін, жалпы мықты дәрігер, мықты маман болу үшін қандай қасиеттер болу керек адам бойында? Енді хирург болам деген адам, орысша айтқанда, целеустремленный человек болу керек, обязательно. Целеустремленный, целенаправленный дегенде. Осы человек, который хочет быть врачом, он всегда дотошный. Поэтому, вот, смотря вот на наших коллег, старших товарищей, как мы равнялись на них, хотели быть как они. То есть, ну, это очень тяжелая работа в любом случае. Ну, надо. Негізінен жақсы хирург болу үшін сол мамандық жүрегіңді сүю керек. Иә. Егер оны желание самое. Да, сүймесе мамандық болмайды оны. Ол жақсы дәрігер болып шықпайды.
жағын бір балды мақсаты сол маман болуын негізі. Сол енді, вот, уже біз енді өзіміз енді жас маман деп айтпаймыз енді, ну, Санташымыз пен Өмірзақ Абілсейтович, олар как постарше будут, я перед ними всегда буду как ученик, поэтому сол енді каждый ученик всегда должен превзойти своего учителя, поэтому это будет самое достижение такое. В учебе сондай енді. Қазір жалпы жағдайларыңыз қалай өзім, на дәрігерлерге жақсы жағдай жасалып жатыр ма? Әлеуметтік жағдайларыңыз, жалақыларыңызға көңілдеріңіз тола ма дегендей? Енді қазір енді бағана санаташымыз айтқандай, медицинаның бәрін дамып жатыр. Новые технологии, жаңа технологиялар келіп жатыр, эндоскопия болып жатыр. Онда бұрын олар сол операциялар жасау үшін біз бүкіл іш құрылысын ақтарып шығатынбыз. Енді қазір сол технологияларға қарап, өзіміз енді мини-инвазивный дейді, малоинвазивный операциялар жасаймыз. То есть без разрезов, кеспей, ашпай, бәрін сон нетіп жатыр. Қазір енді біздің үкімет бізге өзімізге жақсылық жасап жатыр, инструментарий, жаңа технологиялардың аппаратурасын бәрін енгізіп жатыр бізге больницаларға. Өзіңіз білесіз, енді біз қазір Талдықорғанда уже 2 жылдан астам жаңа больница салынды. Сол жаңа больницада істеп жатырмыз. Сол енді жаңа больница болғаннан кейін аппараттардың, инструменттердің бәрі жаңа болып жатыр. Енді қазір соны енгізіп жатырмыз ақырын-ақырын. Енді ол операция туралы айтсақ, ол көп уақыт кетеді. Енді ол айтқандай, новые технологии, мини-инвазивные технологии дейді. Соны енгізіп жатырмыз ақырындап. Енді дұрыс қой, жаңа технология енгеннен кейін бір жақсы нәтижеде күтеміз біз, е? Енді шетінен жаңа дүниелерді ақырындап меңгеріп те жатқан шығарсыздар. Жалпы дәрігерлердің бос уақыты аз ғой, е? Жалпы отбасыға көңіл бөлуге уақыт жете ме? Дәрігердің уақыты, бос уақыт деген жоқ дәрігердің. Өйткені ойы сол ауруханада, аурулардың жағдайы қалай. Түніменде сол ұйықтаған кезде біздің ұстазымыз бар, Долаев Мандат Сингирайч, түнімен ұйықтамай шығам дейді, ана ауруды ойлап шығам дейді. Поэтому енді постоянно біз оны ойлап тұрамыз. Енді, конечно, досуг деген болады. Балаларымызбен, достарымызбен, әріптестерімізбен бірге шығып, өзіміз природаға барамыз, нетеміз, ол, конечно, оған уақыт келеді, но всегда ойымыз со жерде болады. Сіздердің әріптестеріңіз Гүлмира Молдахметова да көп уақытын осы жұмыста өткізеді екен. Алдымен бейне сюжетті көріп алайық, сосын танысамыз өзімен. Міне, жедел жәрдем қызметкерлерінің бір күндік жұмысы осылай қоңырау қабылдаудан басталады. Күніне орта есеппен 500-ге жуық қоңырау қабылданып, әрбір науқасқа алғашқы көмек көрсетіледі. Жаны шүберекке түйіліп жатқан адамның әрбірі осы жедел жәрдем қызметкерлерінің көмегіне жүгінеді. Сондықтан да бұл кісілердің еңбегінің қаншалықты адал, қаншалықты ауыр екені сөзбен айтпай-ақ түсінікті. Олай болса, жедел жәрдем қызметкерлерінің бір күндік жұмысы қалай өтеді, бірге бақылайық. Жедел жәрдем станциясындағы 16 маманға күндіз түні тыным жоқ. Олар науқасқа алғашқы болып көмек қолын созатын жандар. Әсіресе жаз айлары үйге дәрігер шақыратындары 2 есе көп. Өйткені осы мезгілде аллергия, қан қысымы, жүрек қан тамыр ауруларының асқынатын кезеңі. Бұл өз кезегінде ақ халаттылардың күнделікті жұмысын одан да күрделендіре түседі. Тіпті жұмыстың қауырттығынан дұрыстап тамақтануға да уақыттары болмайды. Гүлмира Молдахметованың да телефоны бір сәт дамыл таппайды. Кезекті шақыртуға дәрігермен бірге біздің түсіру тобы да
бірге аттанды. Қазір орталықтан кез келген қоңырау смартфон арқылы жолданады. Мұнда ақ халаттылардың науқасқа келген уақыты, көрсетілген медициналық қызмет сынды барлық ақпарат тіркеледі. Бізге қазір міне сағат 11:13 Берікқали Бегали деген бала температурамен түсіп отыр. Біз уже кетіп баратырмыз бұзыққа. На планшет арқылы, планшет арқылы бізге түскен кезде біз уже приняли дегенді басамыз, сразу аламыз да, сразу бұзыққа дейін барамыз. Қазір барған кезде біз жеттік деп басамыз. Дәрігер Гүлмираны қызуы көтеріліп, мазасы қашқан 3 жастағы бала мен абдыраған анасы күтіп отыр екен. Бірінші кезекте бүлдіршіннің қызуын өлшеп, өкпесін тыңдап, тамағын көрген соң температурасын қалыпқа түсірді. Осылайша алғашқы медициналық көмек көрсетіп болғанша, балалар дәрігеріне кезекті шақырту түсті. Мінекей, көріп тұрғандарыңыздай, ақ халатты Абзалжан деген аттарын абыроймен атқарып жүргендердің бірі жедел жәрдем қызметкерлері. Мәселен, жылына 150 мыңға жуық ажалмен арпалысқан адамдардың өмірін құтқарып, науқастарға алғашқы көмектерін көрсетіп жүрген абзал жандардың еңбегі ерек. Әрекелді. Е, Гүлмира Молдахметова бүгін студиямызда. Тағы да бір қошемет білдіріп қояды. Енді, Гүлмира, сіз көп уақытыңызды жұмыста өткізсеңізде, өз жұмысыңызды, өз кәсібіңізді жақсы көреді екенсіз. Солай ма? Қанша жыл болды бұл салада жұмыс істеп жүргеніңізге? 5 жылдан асты. Жедел жәрдемде жұмыс істеп жатырмын. Өзіме ұнайды мамандығым. Өзімнің әпкем дәрігер болған. Сол кісіге қарап еліктеген болармын. Кішкене бала кезімнен ұнатып, жұмыс болса дәрігер болам деп дәрігер болдым. Енді мына бұл салада жалпы әйел адамдар көбірек, былай байқасаңыз. Бірақ сіздер енді отбасына көбірек көңіл бөлулеріңіз керек, бала шаға бар дегендей жалпы жеке өмір, қалай жалпы уақыттарыңыз жете ме? Уақытымыз жетпейді. Балаларды үйретеміз. Балалардың өзде үйренді. Жұмыс шұғыл түрде жиналып кет қаламыз. Балалар көмектесіңіз, барыңыз деп отырады. Мамандықта солай таңдағаннан кейін жұмыс істеуге әрқашанда дайынбыз. Сіздер қалай жұмыс істейсіздер? Графиктеріңіз қалай? Бір тәулікте бір тәулік демаласыздар ма? Қалай? Сол жақсы ба? Иә, екі күнде бір. Кейде керек жағдайда, мейрамдарда, дежурста болған кезде қойып отырады. Сұрайды өзімізден. Уақытымыз болса келісеміз. Жұмысымызды енді қиын. Бізде бір күнде 400-500-ге жоқ вызып түсіп жатады. Үлгермей жатамыз. Арасында қосымша бригада кеп көмектесіп жатады. Бізде мына көбіне ларингит, судорог мына балаларда кездесіп жатады. Сол кездерде біз енді шұғыл көмек көрсетіп ажалға араша тұрамыз деп ойлаймыз. Енді қайғылы жағдай болмай қойсын, бірақ енді біз дің жұмыстың өзі ондай жағдайларда кездеседі. Енді ондай жағдай кездесіп жатқан кезде бізде енді қиналамыз. Біздің де көмек көрсеткен нәтижеміз болса екен дейміз. Нәтиже болып жатады, рахметтерін айтып жатады. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Көп рахмет. Адамның басына бір қиыншылық жағдай түскенде, ең бірінші жаның қиналған кезде кімге жүгінесің? Бірінші Аллаға, екінші мына жедел жәрдемге хабарласасың. Сол кезде олар тез келіп саған ем қабылдады. Бірақ мен әйтеу шүкір Аллаға, балаларым арқасында көп жедел жәрдем шақырмаймын. Балаларым дәрігер, алдымен сол баламды шақырамын. Жедел жәрдемсіз адамның денсаулығы болмайтын шығар. Себебі ең бірінші соған жүгінесің ғой. Олар тез келеді. Барлық жағдайын жасайды. Оны мен өзім күнде көріп жүрмін. Өзім сіңілім де ауырады. Мүгедек, ол жиі шақырады. Ол шақырғанда ол тез жетіп келіп, барлық көмегін көрсетіп кетеді. Не істеу керек, қалай барлығын. Адам жанының арашашысы, бүткіл дәрігерлерге денсаулық тілеймін. Елдің денсаулығын сақтаймыз деп өзіне қарамайтын кездер де болады. Сондықтан бүткіл Қазақстандағы дәрігерлердің жасы ұзақ болсын, Алланың нұр жаусын, оларға әр уақытта қолдары шипалы болсын, Алла разы болсын. Әмин. Көп рахмет. Келе жатқан біздің төл мерекеміз құтты болсын.
отырған біздің әріптестерімізге, бүткіл Қазақстандағы әріптестерімізге тілейтін сол зор денсаулық, денсаулығы болмаса, ол кісілер жедел жәрдем көрсете алмайды бұл айтқанда. Біздің облысымызда 4900-дай дәрігер бар. Соның өзінде әлгінгі дейін бірталай дәрігерлер жетіспейді. Әсіресе шет жақтағы жатқан біздің аудандарымызда. Сол себептен жас дәрігерлерді институттан кейін бәрін шақыртамыз. Небір жәрменкелер өтеді. Семейде өтті, Алматыда өтіп атыр. Сол жақын арадағы мединститтарға біздің бас дәрігерлеріміз шығып, сол жерден жәрменкеге қатысып, өздеріне керекті мамандарды таңдайды дәрігерлерді и өздеріне жаңа шақыртады. Шақыртқанда да оларға көмек көрсетіледі. Егер де ауылды жерде болса, 25%-ды қосымша жалақысына тағы қосылады. Жақсы екен. Екіншіден бізде жаңағы жеңілдетілген несиелер беріледі үй алғанына, және де подъемный беріледі ақша. Егер де жас маман болып келсе ауданға. 2018 жылы бізде жәрменке өтті. Сонда Семей мен Алматыда 340 жас дәрігерлер мединститтің түлектері жазылды бізге. Олар енді 340-тың ішіндегі дәрігерлердің бәрі келмеуі мүмкін. Сол себептен енді біз үміттеміз, ол кісілер келеді. Бізге біздің жаңағы шет жақтағы медицинамыздың жағдайын көтереді. Ол біріншіден, екіншіден қазір мемлекет торабынан жақын арада шығады. Жаңа бағдарламалар электронды түрде олар барғаннан кейін ауылға. Сол жерден ауыл болсын, қала болсын, егер де ол керек маман болса, өзі портал госкорпорацияда, портал для граждан дегенде енгізеді. И содан жаңағы подъемныйынды алады. Үй алғанға да мысалы несие жеңілдетілген несиені де алады, не пәтердің өзін алады. Егер де пәтер алмаса, жер бөлінеді. Сол себептен мына 3 жылдың ішінде бірталай пәтерлер берілді, бірталай жер бөлінді жас мамандарға, ауылға барғандарға. Сол себептен өкіметтен сонсында көмек болып атыр. Ал жалақы туралы айтсақ, дәрігерлеріміз енді дәрігер болғаннан кейін ол жүрек деген мықты болу керек, өз маманы сүйу керек, ең бастысы адамды сүйу керек. Себебі адамды сүймесе ол дәрігер қандай жақсылық жасауы мүмкін, қандай бір көмек көрсетуі мүмкін. Мұны отырған әріптестеріміз сондай адамдар, жаңа сюжетті де көрсетіп атысылар мысалы. Бұл кісілердің кең жүректері болмаса, осындай көмекке, осындай дәрежеге жетпейді бұл кісілер. Ал егер де жас мамандықтарды алсақ, олар енді осында келгеннен кейін, жұмысқа шыққаннан кейін, осындай мамандардың жанына барып, наставничество деген бар, сол наставничество... Үйренеді? Үйренеді, иә. Үйренеді, үйретеді наставник деген. Сонан кейін өмірге көзқарастарын кішкене үйретеді. Мына үлкен ғой енді, жас үлкен, практикасы үлкен, содан енді осындай жағдайлар. Жақсы, енді өзіңіз айтпақшы жаңағы кең жүректі осындай мамандарға, жалпы біздің қала тұрғындарының көңілі тола ма екен? Біз сұрау жүргізіп көріп едік, сауалнама. Тыңдап көрейікші. Қазіртанда дәрігерлерге көңіліңіз толады ма? Жылда бір уақыт бар тексеріп тұрамыз. Нормально қарсы алады, барлық несінен өтеп. Мен обращаться көрмеппін. Мүлде? Мүлдем. Өмірде болмады ма? Жоқ, барамыз, қараламыз. Қаралған кезде көңіліңіз толады ма? Енді бұлай жаман емес қой, енді әр нәрсе өзінің уақытымен ғой. Қалай емдей алады? Жоқ. Неге? Өйткені қазір қандай магазинге барсаң да, больницаға барсаң да, кезек и барған күннің өзінде оларды бір нақты диагнозын точно қойып бере алмайды ғой. Жедел жәрдемге. Енді олардың да жұмысы ғой енді. Олар әр кезде арғалай, мысалға кейбірде уақытында келеді, кейбірде кешігіп келеді.
Негізі оған да толады енді көңілім. Жоқ. Не себептен толмады? Не очень качественное обслуживание. Негізі сен замдамындар ауғында скорыйдың өзі пустой келеді ғой. Түк жоқ, даже салатын, даже дым жоқ. Кешірек емес, келеді, келеді, әйтеуір тосасын келеді. Но скорыйдан ешқандай көмек жоқ. Анальгин, димедрол там. Салатный уколдар вообще пустой. Я, Алина. Жақсықарайды, сол сөйтті. Өз жұмыстарын тянық жасайды, оларға қарсы шен кәйтілмейсің. Гүлмира, сіздердің қызметтеріңізде қатысты осындай бір сыни пікір айтылып жатыр. Не дейсіз? Келіспейм. Пустой дегенге тіпті келіспейм. Аналген димедрол біз салмаймыз. Сол үшін де айтатын шығар. Оның өзінің көрсетімдері болады. Аналген димедролды 37 температура маған салшы дейді. Мен оны қалай саламын? Салмаймын. Аналген димедрол ол тромбоцитопения, лейкопения, қанның құрамын бұзады. Мен ол кісіге біріншіден зиянын тимеу керек. А оны ол кісі түсінбеген болар ондай кісілер. Ол егер көрсетілім болса, біз іштеңке аямаймыз, бізде бәрі бар, жасаймыз біз. Түсінікті, қазір ортамызда Наурыз Қылышбаев ағамыз отыр, қоғам қайраткері. Пікірін тыңдап көрейікші. Жаңа тұрғындарымызда, өзіміздің жерлестеріміз түрлі пікір айтып жатыр дәрігерлерге қатысты. Қолдайсыз ба? Қалай ойлайсыз? Пікіріңізді айтыңыз. Енді ол өмірде ондай жағдай анда-санда болып тұратын шығар. Мен мынандай бір мысал келтірейін. Мен Ақсуда жұмыс жасап жүргенімде бір мектептің директоры Ералит деген хирургқа айтты, мен сендердің жұмыстарыңа көңілім толмайды деп, жаңа қыздар сияқты. Соны хирург айтқан ғой, егер сен менің алдыма келсең, мен сенің операцияны көзімді байлап тұрып жасаймын деп. Сонан кейін енді бір жағдай болып, жаңағы мектептің директоры больницаға түсіп қалады. Алдына барады жаңағы кісі. Иә, как раз сол кезде свет сөніп қалыпты. Ол кезде заман солай болатын, ограничение. Содан жаңағы Ералит сол светті жақтырмай ақ, майшам жақтырмай ақ, жаңағы операция жасап аяқтап шыққан. Айтқан тура кетті ғой. Жаңа көңілі толмайтын кісілер дәрігердің алдына барғанда одан кейін шыққаннан кейін басқаша айтады ғой. Яғни дәрігерлер де бекер адам емес екен, ә? Дәрігер деген анау денсаулық зор байлық деп босқа айтпайды ғой. Мұғалымды, дәрігерді, адамды тәрбиелейтін, өмірін сақтайтын, мамандыққа көңілі толмаған кісі ол әлі шынында да басы ауырып балтыры сызламаған кісінің сөзі. Енді ақыр сөз кезегі келіп қалды ғой. Мына мерекелер оларынсы, мына Кәкімбек Салықов деген біздің мықты ақын бар, мемлекет қайраткері, қоғам қайраткері. Соғысын былай деп өлең жазыпты. Кірпік қақсаң үзілердей гүлшірін, алмайсыңдар ай аптада бір тыным. Аққу құстай махаббатын қорғаған, сақтайсыңдар жүректердің дүрсілін. Дәрігерлер, дәрігерлер, дәрігер, жедел көмек жан қорғаушы жәдігер. Ақ қалаттың арасынан жарқ етсең, аулақ жүрер ажал деген әбігер дейді. Жер бетінде көп қуансам еркелеп, дәрігерім болып жүрсің сен себеп. Дертке дауа жалғыз сөзің болмаса, ұйықтап қана кетер едім ертерек дейді. Анау жаңағы бұл енді тек қана бір кісінің сөзі емес. Бұл қазір мыңдаған адамның дәрігерлерге айтатын сөзі. Жақсы аға, көп рахмет. Енді қазір ортамызда Салтанат Қадырбайқызы отыр, генетик маман. Біз жаңағы маманның тапшылығы жайлы айтып жаттық қой. Бұл генетик дегенде мамандар жетіспейді, бізде осы облыс орталығынан іздестіріп көріп едік, сізді ғана таптық. Бұдан бөлек біз аллерголог, гематолог деген мамандардың жетіспейтінін білеміз. Неге осы мамандар жетіспейді? Жаңағы оқу процесінде бір олқылықтар бар ма? Неге мұндай мамандықтарды таңдамайды, осындай бағыттарды? Негізі мединституттар ондай бұл узкий специализация, ондай мамандар шығарылмайды. Негізі мен өзім акушер-гинекологпын. 22 жыл акушер-гинеколог болып істедім. Сонан кейін генетикаға ауыстым. Первичный цикл өтеміз, бірінші 5 айдық.
Сонеген генетик боп істедім. Енді генетик маман сирек кездестіріледі, и генетиктің жұмысы тұқым қуалаушылық ауруларды алдын ала алу, сол сондай балалар туғызбау. Тұқыммен берілетін ауруларды туғызбау, сол балаларды емдеп зерттеу, генетикалық көмек көрсету мақсатында. Ол өте қиын жұмыс. Көбінесе генетик мамандар үлкен институттарда, республикалық центрларда болады. Өйткені молекулалық зерттеулер тек сонда үлкен центрларда болады. Біз осы жерде мен генетик боп істейм. Біз көбінесе скрининг өткіземіз. Жүкті әйелдерге, туған балаларға. Жоғары оқу орнын бітіріп жатқан мамандардың бар сонда қайда кетіп жатыр? Әлде мына ауданға, облыс орталықтарына келгілері жоқ па? Неге келіп жатыр ғой? Бізде осы соңғы 2 жылда бір талай маман келді. Бірақ бәрібір әйтеуір тапшы дейміз ғой, тапшы дейміз ғой. Тапшы, конечно, тапшы. Сіздер мысалы алдын ала тапсырыс бересіздер ме, осындай мамандықтар керек деп, мысалы оқу орындарына? Айтты ғой, жәрмеңкеден барып. Тек жәрмеңке, алдын ала тапсырыс беріле ме мысалы? Үкімет тарапында осындай пландарлады. Осынша дәрігер керек, осынша мынандай мамандарменен, осындай деп ол пландалады негізі. Бірақ та жас мамандарымызды бітіргеннен кейін көбісі жалақыға қарай, аздығына қарай, керек біреулері семьясы жағдайларына қарай, әр жағдайларда істемей тастап кетіп қалатын жұмысын. Мүлдем басқа салаға. Басқа салаға кетеді. Мен айтып отырмын, басында айттым, жанымен, жүрегімен сүйетін ғана адам осындай медицинаға келеді. Немесе жаңағыдай ана кездеспейтін мамандықтарды мүмкін кішкене қиналатын шығар, иә, кейбіреулер. Одан да барлығы біретін сол хирургияға. Кездеспейтін мамандыққа келесі алып келмейді ғой. Келесі алып келмейді. Бірақ қазір осы соңғы 3-4 жылда резидентура деген бар. Общий факультет бітіргеннен кейін резидентураға баруына болады. Мен өзіменді 7-8 жыл болды істегеніме. Қазір осы 3 жылда біз мысалына Северный район дейді, бывший Алматинский областы, АМКБ-да генетик отделениясын аштық. Сол жерде менде мысалы 3 дәрігер бар. Жаңадан келген, сол нені бітірген, резидентураны бітірген. Енді біздің өзімізде облыс бойынша дәрігер саны аз болғандықтан, наверное. Енді мысалы, бірнеше жыл гинеколог болып, или хирург болып, или терапевт болып, өз маман сүйген адам бұлай кету оңай емес. Қайтадан бір талай жасқа келіп, қайтадан басқа мамандықты игеру өте қиын. Ол үшін шынында да жүрек керек, сүйу керек, білу керек. Мен гинеколог болғаннан кейін маған генетик кішкене жақындау. Өйткені көбінесе мен жүкті әйелдермен, сол өзімнің роддомымда, перинатальный центрымда сол балалармен жұмыс жасаймын. Түсінікті. Енді біз облыстың орталығында отырмыз ғой, енді ауылда жағдай қалай екен өздерінен сұрап білейік. Қазір біздің бір кейіпкеріміз келіп отыр ортамызға. Алдымен бейнесюжетті көріп алайық, сосын танысамыз өзімен. Өз ісіне жауапкершілікпен қарайтын жанның бірі Диас Қасен. Бас ауырып, балтыры сыздаған науқастың жан дүниесіне үңіліп емдейді. Себебі ең бірінші оның сырқат емес, одан тез айығуына саналы түрде сендіру дейді дәрігер. Диас жұмыс жасайтын Мұсабек ауылында 1000-ға жуық тұрғын бар. Медициналық пунктке келе алмайтын науқастардың үйіне барып халін біліп, дәрігерлік көмегін көрсетіп жатады. Ауылда маман тапшы болғандықтан хирургі де, терапевті де бір өзі. Сізді көріп, бір қал жағдайыңыз біліп кетейін деп келдім аға. Келіп тұрсың ғой, ұлғы келіп тұрасың ғой. Диясым қарап отыр ғой, етіңсің келсем, етіңсің келіп, кеш жақын келсем, кеш жақын келеді. Кейді қысып қалам, асыма мен ауырам ғой. Соның қарап тұр, келіп, ерінбейді ғой, түк ерінбейді. Кішкентай қызымды шақырам, жетіп келеді, түк ренжімейді. Дәрігер адам анатомиясын өте терең білумен қатар адам тағдырына немқұрайлы қарамайтын, қаннан қорықпайтын, күйзеліске төзімді, жүйкесі мықты жан болу керек. Менің бала күнгі арманым дәрігер болу. Бүгінде осы қызметімді абыроймен атқарып келемін дейді Диас. Жалпы негізі өзіме ауылда істеген ұнайды. Өзім бала кезден армандайтынмын осы дәрігер болуды. Дәрігердің ішінде фельдшер болуды ше. Жетісіне 3-4 рет жаңағы нелерге көше аралап өзіміз патронаж жасап тұрамыз. Балаларға
жаңадан туған нәрестелерге, сәбилерді бақылап, өкпелерін тыңдап, жүректерін тыңдап, және қарт кісілерге, олардың да тоже жүрек ауруы бар, неше түрлі қан қысымы, обыр аурулары бар, қан қысымы көтеріледі, солардың қан қысымдарын өлшеп, бақылап тұрамыз. Дәрігер үшін науқастың сауығуын көргеннен асқан бақыт жоқ. Сондықтан алдыма келген әрбір науқастың тәнімен қоса жанына да үңіле білсе, еңбегі әлде қайда жемісті болады дейді маман. Қош келдіңіз. Қош келдім. Қалай жағдайларыңыз? Мынау ауыл азаматтары, мінекей апайларымыз танып, сізге рахметін айтып жатыр, иә? Жалпы ауылды істеген өзіме ұнайды негізі. Мына көп жастар қалаға қашып жатады. Көп жастар мысалы қалаға қашып, иә. Мен негізі ауылға істеп туған туысқандарым, бауырларым да, әкешем бәрі ауылда болғаннан кейін сол кісілердің жанында болып, ол кісілерге кезінде мектепте жүрген кезде сөз беретін болдым. Осы дәрігерге түссем, оқып бітіріп, аман есен ауылға келсем, сіздердің жандарыңызда болып қарап тұрамын деп сөз берген болатын. Сондықтан да сол ауылды мақсатыңызға жеткен екенсіз. Иә. Мына енді жаңа сюжетте де біразын айтып қойды, иә, жаңағы неше түрлі аурулар енді. Қазір енді ауылда қандай ауру асқынып тұр өзі? Көбіне қандай шақыртулар түседі? Ауылда көбінесе қан қысымы жоғары. Жүрекпен тағы да не. Особенно сол екеуі ғой. Жүрек аурулары, қан қысымы. Ары-бері қатынайтын көлік бар ма? Жоқ, жаңа жаяу жүрдіңіз. Өзіміздің неміз бар. Көлік жүргізушіміз бар. Сонымен вызып болады, вызыпқа аламыз жедел түрде. Кейде ауылдың іші жайқын ғой, жаяу жүре береміз. Патрана жасап тұрамыз өзіміз. Қарт кісілерді қарап, сол қал жағдайын біліп, жетісіне екі үш рет босанған әйелдер болады. Сол кісілердің балаларын сол күні барған, шыққан күні барып қадағалап сөйтіп тұрамыз. Ең бастығы осы мамандықты таңдағаныңызға өкінбейсіз ғой әйтеуір, иә? Жоқ, өкінбеймін. Мен негізі мектеп кезде не художественный қатысам, не дәрігер боламын деп армандаған болатын. Екеуісін біресің. Әйтеуір мектеп кезде фельдшер деген сөзге тілім келмейтін де, аса гинеколог дейтін мен. Сонымен әйтеуір ұстаздар сұрап жатады ғой, иә. Ұстаздарымыз сөйтіп сұрақ қойып, өскенде кім боласың, не боласың деп жатқан кезде сөйтіп айтатынбыз әйтеуір. Сөйтіп аман есен Талдықорған медицина колледжінде үш жыл оқып бітіріп, дипломмен ауылға деген бағдарламамен кеткен жайымыз бар. Енді үй жай бар ма? Қалай жағдайыңыз? Үй жай енді Алла қаласа келесі жылы болатын шығар деп отырмын. Аманшылық болса. Сол. Енді жергілікті жаңағы басқарушы органдар, жалпы көзқарастары жақсы шығар дәрігерлерге? Жақсы, жақсы. Бәрі қанағаттанарлық. Енді әріптестеріңізді құттықтап қойсаңыз болады. Кәсіби мереке. Ал құрметті әріптестер, сіздерді мына дәрігерлер күнімен, мерекелеріңізбен құттықтаймын. Құттықтай отырып, зор денсаулық, ашық аспан, отбасыларыңызға береке. Тек қана жақсылықта кездесейік деп ойлаймын. Өз жұмыстарыңызды жақсы көріңіздер дейсіз ғой. Иә, иә. Бәрекелді. Енді қазір Әли Исхабай ағамыз келіп отыр, жазушы. Ағамыз енді талай түрлі-түрлі кейіпкерлерді де өзінің шығармаларына арқау өтті ғой енді. Жалпы дәрігерлердің өзіде бір-бір үлкен роман жазуға болады, бұл кісілердің мамандығы туралы, бұл кісілердің қабілет қарымы жұмысы туралы. Дұрыс айтасыз. Өйткені бұлар енді құрметті мамандықтың иесі ғой. Өйткені қазір бас ауырып балтырсыздамайтындар кемде-кем. Осы күні шынын айту керек, осы кішкене баладан ол картегінің ішін аралтын бәрі де дәрігерге жүгінеді. Өйткені сырқат құшағынан кейін енді одан қалай сақаям, қалай арылам дегендей ниеттермен көрініп жатады. Сондықтан да ол дәрігерлерге деген адамдардың пейілі ерекше ауып тұрады енді ол. Қысылған жағдайда соларға жүгінетіндігі шындық нәрсе. Енді бұл жөнінен әлгі шығарма деген айтады, Зейін Шашкин деген дәрігер болған, өзі жазушы болған. Соның кітаптарын оқысаңыздар, өте дәрігердің нағыз қызметтерін ерекше баяндап береді. Сондықтан да сіздердің келатқан мерекелеріңізді құттықтаймыз. Әр уақытта сіздердің де денсаулықтарыңыз зор болсын. Сіздердің денсаулықтарыңыз зор болса, сіздер
қызмет көрсетеді, халқымды денсаулық зор болады. Әлім, соған қызметіңіз лайықты болсын деп тілеймін. Ой, көп рахмет. Көп рахмет. Мынау, Қазақстан өзі әлемде жаңағы жер территориясы жөнінен 9-шы орында екен, бірақ бізде халық саны оған сәйкес емес, өте аз. Ал біздің халқымыздың саны өсу үшін адам денсаулығы өте маңызды. Енді осы жолда сіздер мінекей аянбай еңбек етіп жүрсіздер, еңбектеріңіз жемісті болсын. Енді мен ойлаймын, жалпы осы дәрігерлерден мемлекет жалпы ешқандай бір ақшаны, турасын айтқанда ақшаны аямау керек. Осы салаға енді Құдайға шүкір қазір көріп жатырмыз. Кереметтей болып Талдықорғанда үлкен аурухана салынды, ішінде жаңа құрал жабдықтардың тұрғанын көріп жатырмыз. Жақсы мамандар көбірек келсін сіздерге. Енді кейде жұмыс болғаннан жаңа сыни пікірлер айтылып жатады. Кейден дәрігердің тарапынан да мүмкін қателіктер кетіп жататын шығар, иә? Ол қателікті болдырмау үшін өз ісін жетік білу керек. Солай ғой. Бүгін хабарымызға келгендеріңізге көп-көп рахмет. Енді мерекелі хабар болғаннан кейін бір-бір ауыз лебіздеріңізді айтып, хабарымызды қорытындылайық. Қымбатты әріптестер, сіздеріміз келе жатқан кәсіби мерекелерімізбен құттықтаймыз. Бірінші ұстап шаққа жармайды деген сияқты өздеріңіз денсаулықтарыңызды сақтаңыздар. Біз халықтың, елдің денсаулығын қорғаймыз деп жүріп, кей өз денсаулығымызды қара алмай қалады. Сол өз денсаулықтарыңызды сақтаңыздар. Сіздердің дендеріңіз сау болса, ауруларыңыз да сырқаттарыңыз да тез емделеді деп ойлаймын. Әр уақытта осылай сүйіп қалған мамандықтарыңызды арқа жалғастыра беріңіздер. Жас мамандарға айтатыным, осы анаңды, әкеңді қалай сүйсең, өзіңнің профессияңды сондай сүю керек, сонда ғана жақсы маман болып шығасың. Өмірзаға, енді сіз жалпы жас мамандарды осы Алматы облысына Талдықорғанға шақырып қойыңыз. Әрине шақырады. Эфир арқылы талай адам көреді ғой. Ал рұқсат етсеңіз, бәр дәрігерлерді медицина күнімен құттықтаймын. Сіздерге жаңа шыдамдық, зор денсаулық, халқымызды жақсы көру, сондай бір қасиетті тілеймін сіздерге. Ал енді халқымызға айтарым, біз дәрігер тек қана сіздерге жақсылық көрсеткіміз келеді, емдеуіміз келеді. Ал сіздер бізге ренжімеңіздер. Бір кішкентай жаңағы кейбір кезде болып қалатын шығар, оның бәрін мойындаймыз, пендешілік. Бірақ негізі біздің ойымыз, пікіріміз негізі жасаватқанымыз халықтың денсаулығына араша түсу, ауруына араша түсу. Рахмет. Я ардақты ағайын, басымыз ауырып, балтырсыздаса, бізге бірінші болып көмекке келетін дәрігерлер қауымы. Сондықтан да ақ халатты абзал жандарды құрметтейік, еңбегін бағалайық. Мереке құтты болсын, аман сау болыңыздар.